adamın yolunun jabılığının tığırıkka tirelüğünün en ülken sebeplerinin biri kündelikte bunu kaytalap aytudan şarşamaymız. Bizlerden bilip bilmey istegen jasırın jariya jasağan ülken kişi künelerimizden kesirinen. Allah Tağala kasiyetti Kur'an'da aytat. Bir ağıldın bir eldi mekeninin halkı deydi. Kudaydan şınayı korksa edi deydi. Olarga aspan men jerden berekenin esiklerini aşıp koyarak deydi. Karanş. Kanday da bir eldi mekeninin halkı kudaydan şınayı korksa edi. Olarga aspan men jerden berekenin esiklerini aşıp koyarak. Biz berekenin esiklerini aşıp koymak tügülü kazır kaşıp üyge tığılıp barımız karantinde oturmuz. Bul bizim kudaydan korkatın adamının köptügü mü? Jok, kudaydan алыстап жүргөндүгүбүздүн көптүгү ме? Арасында кийде ойлойтунум, осы былтыр аргы жылдары болсун, осы артык сөз айтатын адам көбөйүп кетти. Осы WhatsApp'ты ашып калсаң да, Facebook'ка кирип калсаң да, Instagram'да комментарий окуп калсаң да, бир-бирин көрмөй билмей, таанымай таанышпай боктап жаткан эл. Бир-бири менен бир кесе чай ичип көрмөгөн адамдар сыртынан бир-бирин лагнеттеп жатканын көрдүк, күбө болдук. Сондой ойлойтунум. Осын чама айтылып жаткан жаман сөздөрдүң салдарсыз кетер мекен? Осын чама бири-бирибизге көрсөтүп жаткан негативдерибиздин арты бир нерсеге барып тирелер мекен, тирелмес мекен? Үткөнү, ар нерсенин жообу бар, эсеби бар. Ауздан чыккан сөз атылган ок, муну кайтара албайсың. Бул сыяктуу биз кийде ойлойбуз, мына компьютердин алдында интернетте отурганда ана жерге бир сөзді жазып жіберіп, бол сұралмайын деп теріс қарап отырамыз. Ол адам көрмеген шығар. Қай аккаунттан жазғанын мүмкін интернеттегі жұрт білмейтін шығар. Бірақ барлық нәрсенің есебіне әділ болған Құдай көріп тұр ғой. Оның бәрі Алланың алдына есеп болып көтеріліп жатыр ғой. Еш нәрсе ешқайда жоғалып кетпейді ғой. Еш нәрсе іссіз қалмайды ғой. Барлық нәрсенің нәтижесі бар ғой. Мінекей осы бір артық пендешіліктеріміздің, артық бір сөздеріміздің бір-бірімізге көрсеткен артық айтқан дүниелеріміздің бәрі осы жиналып кеп, бізді осы бір індетке орындырған сияқты болып көрінетті тұрады. Әрине, біз тек қана осы бір күнәлеріміздің кесірінен осы індет келді демейік. Мүмкін Алланың бір адамдарға сынағы шығар, өйткені арамызда жақсы адамдар да бар. Бір адамдардың Құдай сабырын тексеріп, дәрежесін көтерейін деп жатқан шығар. Ал бір адамдарға болайын деп тұрған шаруасы болмай қап, керісінше бір қорлық, жаза, азап болып атқан шығар. Сондықтан біз кесіп айта алмаймыз бұл кімге не болып келіп жатқанын Құдайдан. Бірақ бір нәрсе анық, еш нәрсе Алланың қалауынсыз, оның билігінсіз болмайды. Аспаннан бір жапырақ Құдайдың рұқсатын түспейді, жерден судың бетінен бір бу Құдайдың рұқсатын көтерілмейді. Не нәрсе болып жатса, біздің көзімізге бардақ болып көрінген нәрседе Құдайдың бір тәртібі бар. Біздің көзімізге бір шешілмейтін шым-шытырық бір түйін болып көрінген нәрсенің ар жағында Алланың бір есебі бар.